Ассалаумағалейкум алаш елі. 2000 жыл бойы жері мен мемлекеті болмаған бір ұлт құрып жоғалады. Алайда еврейлер өзін ұлт ретінде сақтап қалып, ғасырларға жалғасқан сүргініне нүкте қойып, мемлекет құра алуы сырт адам үшін шабыттандыратын және тартымды бір оқиға екені анық. Бірақ олардың осы еврей ұлт ретінде қалыптасуы сүргін тарихтарының барлығы бір жай аңыз. Еш негізсіз ойдан шығарылған теорияда біреу айтса қыртады екен дерміз. Ал тура осы сөзді бір еврей тарихшысы жар салса, баршамызды таң тамаша қылып еврейлерге болған көзқарасымызды қайта бастан сомдайтыны анық. Тегі Болжаның еврейі болған Шомер Сандер 46 жылы 10 қыркүйекте Аустрияның Линзі қалашығындағы бір еврей кампында дүниеге келді. 1948 жылы ата-анасымен жаңа құрылған Израильға қоныс аударған ол, 82 жылы үздік тарихшы ретінде Францияның қоғамтану ғылымы институтында докторлық атағын алады. Бүгінгі Израилия жоғары оқу орнында сабақ береді. Оның зиялы қауым, шындық пен құқық, Дрейфус оқиғасынан шығанақ соғысына дейін, сөздік және жер, Израилия зиялылары мен ұлтшылдық аңызы, ойдан шығарылған үш теория, яғни ойдан шығарылған еврей ұлты, ойдан шығарылған Израилия және мен не үшін еврей болудан бас тартым деген шығармалары бар. Оның әсіресе 2008 жылы жарық көрген ойдан шығарылған үш теория шығармасының ішіндегі ойдан шығарылған еврей ұлты атты кітабы қоғамда үлкен пікірталас туғызады. Және кітабы Нью-Йорк Таймс газетінің жылдың ең үздік кітабы, Францияның ойдан құрастырылмаған шығарма ретінде бүгінгі сыйлық иегері, Англияның тәуелсіз газетінің жылдың ең үздік шығармасы сияқты сыйлықтарына ие болады. 2017 жылы кітабы 21 тілге аударылады. Біз бүгін осы тарихшының еврей ұлты қолдан жасалған ұлт атты кітабына қысқаша тоқталуды жөн көрдік. Ең алдымен еврей ұлты қалай қалыптасты? Еврей ұлтының қалыптасуында ерекше рөл атқарған себеп олардың діни кітабы Тәурат. Әрбір еврей ұрпақтан ұрпаққа жалғасқан осы діни кітаптарын оқып ержетумен келеді. Алланың әлемді жаратқаннан кейінгі адамды барлыққа келтіруімен адамзаттың шежіресі жалғасады. Соған сай Ибрахимнің олардың атасы болуымен және оның кіндігінен тараған бел ұрпақ пайғамбарлар тарихымен Мұсаның Құдысқа оралуы, Тәураттың түсуі оның еврей ортасында заң болып қалыптасуымен, олардың Құдыста мемлекет құруы, салтанат сүрген патшалары, аңызға айналған Сүлеймен ғибадатханасы және отандарының румдықтар жағынан қиратылып сүргінделуі, одан кейінгі 2000 жылда тарихи отандарына орала алмауының барлығын өздерінің діни кітаптарынан оқып біледі және әрбір еврей оны өз тарихы мен сенімі деп қабылдайды. Егер біз сол замандағы еврейлердің қоғамдық жағдайына назар аударсақ, адамдар көшпенді мал шаруашылығынан отырақшылық кезеңіне қарай ауысып жатқанын байқаймыз. Демек, сол заманда білімнің қоғам ішінде жалпыласуы бүгінгідей емес екені анық. Бір егіншілікпен шұғылданатын шаруаның білім үресі қаншалықты жоғары болмақ. Сол кездегі қоғам үрдісі әлеуметтік жағдайлары олардың өмірін өз қауымына, басшысына және діни сенімге бағынышты еді. 2000 мың жылдың алдында адамзат қоғамында діннің атқаратын күші ерекше екенін түсінуіміз тиіс. Ел басқарған дін көсемдерінің ораторлығы мен білім үресі басым көп шаруадан жоғары. Еврейлердің өздерін басқа ұлттан өзгешеміз, біз еврейміз. Дініміздің негізінде бір тәңірге сенетін біз бір тұтас ортақ қауымбыз деген танымы да осы ел басқарған дін көсемдерінің діни кітабының негізіндегі үгіттерінен келеді. Осыған сәйкес 2000 мың жылдың алдында қорғансыз бір қауымның еврей ұлты болып қалыптасып, басының бір жерге жиналуы дін мен дін көсемдерінің үлесі болмақ. Олардың үгітімен халыққа сіңіріп берген танымы бойынша еврей ұлты мен еврей діні бір-бірінен айырылмастай етіп байланған ұғым. Кімде кімнің еврей болуы үшін оның діні еврей діні болуы алғы шарт екені анық. Осы себепті де еврей ұлтынан бұрын еврей діні алдымен жарыққа келгені себепті де еврей ұлты да барлыққа келді деп бастайды тарихшы Шомер Сандер өз кітабында. Еврейлер өзін және өз тарихын осылай діни сенімдерінің негізінде жазылған дін кітаптарынан таниды. Бұл қисса іспетте жазылған кітаптардың түбегейлі шын тарих болып кетуі екіталай. Себебі әрқандай бір тарих жазушы тарихты оқиға орын алғаннан кейін барып жазған.
Заманында өмір сүрген адамдардың қолынан жазылған тарихтардың ішінде аз да көп болса да аңыз секілді әсіре сілтелінген ертектердің де ере жүретіні анық. 19 ғасырда Европадағы еврей зиялылары еврейлердің отансыз жерсіз өмір сүрген жағдайын тоқтату керек, болмаса құритынымыз анық деп еврей мемлекетін құру қозғалысын алып барады. Мақсаттары анық, бүкіл әлемдегі еврейлердің басын бір жерге жинап мемлекет құру. Дәл осылай олар еврей мемлекетін құратын жерді Палестин етіп талдайды. Тәурат бойынша Құддус 2-3 мың жылдың алдында еврейлердің өркениет құрып тарих жаратқан жері. Егер зиялылар ата топырағымызға қайта оралуымыз керек деп ұран салса, ақылға да қонымды, іске де жөн. Әрбір еврейлердің бірлікте ат салысуына түрткі болады. Бірақ Құддус өз алдына жай жатқан жер емес. Онда палестиндіктер өмір сүреді. Міндетті түрде екі халық ортасында жер дауы туары анық. Сол замандағы бұл қозғалысты алып барған сионистер жерді өздеріне меншіктеу үшін көп дайындықтар жасады. Әр жердегі дипломатиялық кездесулерде де және еврейлер арасында Тәуратта нұсқалғандай ол жер бізге Тәңір жағынан берілген несібелі жер. Ғасырлар бұрын ұрымдықтар бізді өз жерімізден сүргіндеді. Ата жұртымыз Палестинге қайтып барып еврей мемлекетін құру, діндік және тарихи заңды негізіміз бар деп өз дәлелдерін алға тартты. Сионистер айтып отырған миладидің 70 жылдарында болған бұл оқиға 1 ғасырда өмір сүрген тарихшы Жозефстің еврей соғыс атты кітабында көрсетілген. Алайда айтылып отырған бұл тарихтың қателіктері бар. Ғасырлар бұрын ұрымдықтар мен еврейлер арасында бұл соғыс болып өткен болса да, еврейлердің жаппай сүргінделуі еврей ұлты деп айтылғаны сияқты нағыз ойдан шығарылған теория. Ұрымдықтар ешқашан барлық жаулап алған халықты сүргіндемеген. Себеп, сол замандағы қоғамдық өндірістік әлеуеттік жағдайымен санассақ, шаруашылық өндіріспен шұғылданып салық төлеп отырған халықтың барлығын сүргіндеп жіберу жаулап алған билеуші үшін еш пайда бермейді. Ұрымдықтар өздеріне қарсы шыққан халықты қырып салуға қауқарлары жетеді. Бірақ олардың барлығын көп мөлшерде жерлерінен зорлықпен көшіріп жіберу үшін бүгінгідей үлкен жүк көлігі, пойыз немесе алып кемелер қажет болады. Жозефстің еврей соғыс атты кітабы тарихи кітап болса да бір қанша күмәнді тұстары бар. Кітаптың әсілгі түп нұсқасы жоқ. Тек славян, еврей және грек тіліндегі бір-бірінен ішкі мазмұндары farklı болған көшірме нұсқалары бар. Одан тыс, Ромда өмір сүрген бұл тарихшы қалай сол замандағы еврейлердің бүкіл қоғамдық жағдайынан хабар ала алған. Тарихшының көрсетіп берген сандық мәліметтердің басым көп бөлігі әсіре сілтеленген. Мысалы, сол кездегі Иерусалимде 1 миллионнан астам еврей қырғындалған дейді. Ал археологиялық зерттеулер сол кездегі Иерусалим қаласының тұрғындары 70 мыңнан аспағанын дәлелдеп отыр. Ең маңыздысы, тарихшы Жозефс ұрымдықтар мен еврейлер арасындағы соғысты қаншама әсерлеп суреттесе де, ұрымдықтардың еврейлерді сүргіндегені жайында еш ауызға алмаған. Демек, бұл жерде сионистердің мақсаттары анық. Еврейлердің Палестинге оралып, отан құруының тарихи негізі бар. Жөн жосынға сай деп сылтау көрсету үшін сүргін теориясын ойдан құрастырып отыр дейді тарихшы. Онда 2000 жылдың алдында сүргінделмеген болса, бүгінгі Палестиндегі ежелгі еврейлер қайда кетті? Деген сұраққа тарихшы Шомер Сандер тағы былай деп жауап береді. Сандер көптеген фактілермен дәлел келтіре отырып, сол кездегі еврейлердің дін ауыстырғанын алға тартты. Миладидің 3-4 жылдарында христиандық өркендеді. Соңында византиялықтардың мемлекет діні болды. Осы себепті де еврейлердің христиан дінінің таралуының бастапқы мезгілінде және соңында осы дінді қабылдағанын айтады. Одан кейін адамзат тарихы тағы бір үлкен өзгерістерге дүп келді. 7 ғасырда араб түбегінде ислам дінінің өркендеп мұсылмандардың Құдысты қолға келтіруімен еврейлердің мұсылмандардың билігіндегі көрген мәмілелері бұрынғы византиялықтар дәуіріне қарағанда әлде қайда еркін әрі жақсы болғаны себепті Палестиндегі еврейлердің көптеп ислам дініне ауысқанын айтады. Сол замандағы дінін ислам мен христиандыққа ауыстырған еврейлердің ұрпақтары, олар дәл мына бүгінгі палестиндіктер. Тарихшының бұл пікірі бүгінгі палестиндіктермен қақтығысып отырған Израильда айды аспаннан бірақ шығарғанмен бірдей еді. Бүгінгі палестиндіктердің тілінде басқа арабтарға ұқсамайтын ескі Тәуратқа сәйкес жер, су, тау, тас, өзен, көлдердің атаулары мен соған ұқсас қоғамдық сөздіктер көптеп кезігеді. Демек олардың ежелгі еврейлермен дәстүрлі байланысы бар деп біраз зерттеушілердің зерттеу нәтижесін тарихшы өз кітабында нақтылап алға тартқан. Егер Палестин еврейлердің ата жұрты болса, онда бүгінгі палестиндіктер бұл жердің нағыз иесі және ежелгі еврейлердің заңды ұрпағы болмақ. Алайда ақиқаттың орнын өтірік басты.
Сионистер өздерінің Палестинге оралуының тарихи негізі бар деп ылғи да алға тартып, палестиндіктердің құқығын елемеді. 48 жылы еврей мемлекетінің құрылған алғашқы кезеңінде палестиндіктердің мүддесі тапталып, олардың отаны тартып алынды. Үйлері құлатылды, жерлерінен сүргінделді. Израилия құрылып бүгінге дейін палестиндіктер Израилия азаматтығын ала алмай, екінші дәрежедегі бұқара ретінде күн кешіп еврейлер сызып берген жерде өмір сүреді. Немесе еврейлердің қолында жұмыс істеуге мәжбүр. Өте аз санды адамдар ғана қоғамның жоғары сатысына көтеріле алады. Немесе басым көп палестиндіктер еврейлермен тең дәрежедегі қоғамдық мүмкіндікке ие бола алмайды. Ал Израилия билігі болса, ешқашан сыртқа еліндегі палестиндіктер жайында ауыз қалмай, өздерінің тек еврей ұлтынан құралған мемлекет екенін алға тарта береді. 48 жылға Израилия мемлекеті құрылғаннан бергі палестиндіктердің жағдайы ауызға алынғанда, Израилия билігі олар толыққанды бір ұлт емес, тек Израилияда шашырап қоныстанған аз санды араб көшпенділер. Ал біз еврейлер нағыз толыққанды бір ұлт ретінде бұл жерге ие болуға тарихи құқығымыз бен негізіміз бар дейді. Яғни тарихшының сөзін тұжырымдасақ, еврейлердің тарихындағы румдықтар жағынан сүргінделуі сионистердің ойдан шығарылған теориясы. Бар болғаны олардың орта шығыста бір еврей мемлекетін құруға заңды негіз қалаған саяси мақсат. Ақиқатында еврейлердің Палестинге оралуының еш негізі жоқ. Керісінше олар Палестинді жаулап алды. Израилия Палестин халқының мүддесін таптай отырып құрылған бір жаулаушы мемлекет дейді тарихшы Сандер. Онда Палестинге келгендер кімдер? Олар еврей ме деген сұраққа Сандер олар еврей деп жауап береді. Бірақ олар ежелгі еврейлердің ұрпағы емес. Олар басқа жерден келген. Сөз басында айтылғандай, еврей ұлты қалыптасуына еврейдің діні ең түпкілік рөл атқарған. Әр қандай бір адам осы дінге сенсе, ол адам уақыттың өтуімен еврей атанып кетеді. Яғни дін талдау әр қандай бір жекенің немесе топтың жеке талғамы болмақ. Керек болса сенеді, болмаса дінін ауыстырады, немесе өз дінінде қала береді. Палестинде өмір сүрген еврейлер еврей діндерін тастап, бір бөлімі Исаның соңынан еріп, бір бөлімі Мұхаммедтің артынан еріп христиандық пен исламды қабылдай алғанда, басқа жерде өмір сүрген халықтың да еврей дінін қабылдап еврей атанып кетуіне болады. Миладидің 70 жылдарынан бұрын және кейінгі ғасырларда бүгінгі Палестиннен басқа жерлерде көптеп еврей дінін ұстанатын қауымдар өмір сүрген. Араларында кейбірінің мемлекеті де болған. Бұған тарих және археологиялық зерттеулер дәлел бола алады. Міне осы халықтардың ешбірі Палестиннен сүргінделген еврейлер емес, керісінше еврей дінін қабылдаған басқа ұлттар дейді тарихшы Шомер Сандер. Бүгінгі еврей діні дін үгіттемейді және басқа бір ұлттың еврей дінін қабылдауына рұқсат бермейді. Бірақ миладидің алдында 200 жыл бұрын және одан кейінгі 200 жылдағы 4 ғасыр бойы еврей діні белсенді түрде басқа ұлттар арасында үгіттеліп таралған. Біз білуіміз керек, еврей діні жер бетіндегі көп құдайлы діндерге қарсы жалғыз тәңірге сенетін алғашқы дін. Осы себепті де еврей діні жарық көрген бастапқы 4 ғасырдың алғашқы кезеңдерінде еврей діні белсенді түрде басқа ұлттарға үгіттеліп таралып отырған. Яғни бүгінгі еврей ұлтының барлыққа келуі сүргіннен емес, дін таратудан туындаған. Бұл жөнінде тарихшы Сандер тарихи факторлар мен археологиялық зерттеулер нәтижесін кітабында көптеп дәлел ретінде келтірген. Бұдан тыс, тарихшы ежелгі отырақшы халықтардың бүгінгі біздің қоғамдағыдай еркін көшіп қонатын мүмкіндіктерінің аздығын да айта кеткен. Ежелгі отырақшы ұлттар бір жерге табан тірегеннен кейін ол жерден қоныс аударып кетуі оңайға соқпайды. Олар оңайшылықпен жерлерін тастап кете қоймайды. Егер басқа бір дінді талдап өмірлерін тыныш өткізіп кету мүмкіншілігі болса, олар көшіп кетуден гөрі дін ауыстырып, тұрмыс тіршілігін жалғастырып кетуді көбірек құптайды. Осы негізде тарихшы басым көп ежелгі еврейлердің мүлдем қоныс аудармаған және еврей дінінің таралуы арқылы басқа өлкелерде жаңа бір еврейлердің пайда болғанын айтпақшы еді. Ал бүгінгі Израилияға оралған еврейлер осындай еврей дінінің таралуы барысында басқа ұлттардан қалыптасқан кейінгі еврей емес еврейлер. Өйткені бүгінгі Израилияға оралған еврейлердің басым көпшілігі Шығыс Европадан келген. 20 ғасырдың басында Шығыс Европадағы еврейлердің жан саны басым болған және өз алдарына тілдері бар жеке бір ұлт болып қалыптасуға жақын қалған еді. Әзіргі тарихи деректер бойынша Шығыс Европадағы еврейлер 16-17 ғасырдан 20 ғасырдың 30 жылдарына дейін жан сандары тоқтаусыз өсіп отырған. Таралған жерлердің көлемі де үлкен болған. Ресейде, Польша, Украина, Румыния, Литва секілді елдерде еврейлер көптеп үйісіп отырған.
және тұрғылықты жерлерінде ықпалдары да күн санап артқан. Жан сандары әлемнің басқа жерлеріндегі еврейлерден әлдеқайда көп болған. 18 ғасырда тек Польшаның өзінде 750 мың еврей жан саны болған. Германияның Гамбург қаласында, Лондонда және Парижде небәрі 3 мыңнан асар аспазхана еврей болған. Не үшін еврейлер шығыс Еуропада көп? Себебі алдында айтқанымыздай бұл еврей дінінің таралу әсерінен. Тарихшы Сандре бұған 8 ғасыр мен 12 ғасырдың ортасында бүгінгі Каспий мен Қара теңіздің аралығында өмір сүрген түркілердің батыс Ашна әулеті жағынан құрылған Қазар хандығын мысал етті. Тарихшы осы Қазар хандығының еврей дінін қабылдап, оны мемлекет діні еткендігін, Шығыс Европа еврейлерінің аталары еврей дінін қабылдаған тегі еврей емес түркілер екендігін, Қазар хандығы құлағаннан кейін ондағы еврей дінін ұстанатын халықтың Шығыс Европаға қарай қоныс аударғаны себепті де бүгінгі Шығыс Европа еврейлерінің қалыптасқанын, Израильға көшіп келген еврейлердің көп бөлігі осы еврейлер екенін айтады. Естеріңізде болса, бұл туралы да біз еврейлескен түркілер атты видеомызда айтқан болатынбыз. Тарихшы осы Шығыс Европа еврейлерінің өз алдына бір ұлт болып қалыптасуына аз-ақ қалған, қоғамдарында сатылық дәреже, еңбек бөлісі, тап пен саяси жүйе қалыптасқанын, күнделікті тұрмыс тіршілігінде дәстүрлі өмір салттарының болғанын, ең маңыздысы олардың өз алдына жеке иддис тілі бар екенін меңзейді. Ұлт болып қалыптасудағы ең маңызды атқаратын рол осы тіл. Олардың ортақ тілі бар. Бұл олардың еш кедергісіз өзара қарым-қатынас жасай алатындығын білдіреді, және олар ұлт болып қалыптасудың алғашқы кезеңінде болған. Өкінішке орай, Германияда бас көтерген нацизм олардың одан ары ұлт болып үйсіп кетуіне мүмкіндік бермеді. Алайда Шығыс Европаның еврейлері өз алдына жеке бір еврей ұлты болып қалыптасып кете алмаса да, олар 2000 жылдың алдындағы Палестинде өмір сүрген еврейлермен үш қайнаса сорпасы қосылмайтын мүлдем бөлек екі дүние. Демек, Израиль тарихшысы Шомер Сандер 30 жылдық археологиялық және тарихи зерттеуі бойынша бізге өзінің осы кітап арқылы бүгінгі Палестинге тарихи ата жұртымыз еді деп оралған еврейлердің ежелгі еврейлермен еш қатысы жоқ. Палестинге келіп еврейміз деп жүрген топтардың тек еврей дінін қабылдаған басқа ұлттар екенін, Израиль мемлекетінің құрылуымен еврей емес еврейлердің көшіп келу тарихы мен негіздерінің шындыққа жанаспайтынын, ешқандай да бір 2000 жыл бойы әлемде кесіп сүргінделген еврей ұлтының болмағанын, бүгінгі еврейлердің бір замандарда дінін еврей дініне ауыстырған басқа ұлттардан келіп шыққанын, бұның Израиль мемлекетінің орта шығыста құрылуы үшін 19 ғасырда еврей сионистері жағынан ойдан шығарылған теорияның әсерінен болғанын дәлелдеп көрсетті. Сионистер өтірік тарих пен ұлтты қолдан жасау арқылы оны негізсіз шындыққа айналдырды. Осы арқылы Палестинді жаулап алды. Олар осы жалған теорияның күшімен палестиндіктердің Құдыста құқығын таптап, керісінше оларды тарихи отанынан сүргіндеді. Егер де кеткеніне 2000 жыл болған ұлттың ата жұртына қайта оралу құқығы бар десек, палестиндіктер де бұл жерде 1000 жылдан артық өмір сүрді. Сонда біз олардан барлығын тартып алып, еш нәрсе бермеуіміз керек пе деп сындады. Әрине тарихшы Шомер Сандер кітабында бүгінгі Израилияның тарқап, еврейлердің Палестин шегініп шығып кетуі керек деп айтпады. Израилия өзінің әсіре еврейшілдік ұстанымын тастап, кең болуы тиіс. Осы арқылы палестиндіктердің де өздерін мойындауға қол жеткізуі керек. Тарихтағы шапқыншылықтар мен жаулаудың соңында қалған өшпенділік пен кекті әр екі жақ саналы түрде келісімге келу арқылы шешу керек деп тарихтан түрлі мысалдар келтірді. Мысалы, ақш құрылу барысында жергілікті халықтың жерлерін заңсыз тартып алған. Алайда бүгін әр екі жақ саналы келісімге келіп, ақшты әр екеуінің де ортақ отаны санап, бірге үлес қосып ортақ өркендеп отыр. Деп осындай біраз мемлекеттерді мысал келтіре келіп, Израилияның да палестиндіктердің құқығын мойындауын, өшпенділікпен соңы жоқ дауға саналы түрде нүкте қойып, Палестин халқының мүддесімен санасуын, бұл жер тек еврей үшін ғана емес, палестиндіктер үшін де қастерлі екенін білу керек. Жергілікті палестиндіктердің де бүгінгі еврейлерді қабылдауын, олардың өзара ортақ бір отанда бейбіт түрде өмір сүруін кітабында өтінген. Алайда бұл кітап жарық көрісімен Шомер Сандер Израилия ішіндегі әсіре діншілдердің еврейлердің жауы деген қарғысына ие болды. Израилия ішінде Шомер Сандер секілді ұстанымдағы адам жоқ емес, бар. Әрине аз санды, басым көп күш, ықпал әлі де әсіре діншілдер мен сионистердің қолында. Олар тарихшының еврей ұлты қолдан жасалған ұлт, ол саяси мақсат үшін ойдан құрастырылған теория, жалған аңыз. Бүгінгі қолданыстағы діни кітаптарында қателік бар. Еврей халқы мен палестиндіктер тең болу керек дейтін ұстанымды мүлдем қабылдай алмайды. Олар тек Шомер Сандерді еврей ішінен шыққан тағы бір сатқын. Ол бір жүрегі жұмсақ кітапты көп оқыған сиялы,
деп санап, оның зерттеуі мен бүгінгі пікіріне мән бере қоймайды. Тарихшы Шомер Сандер өзінің де еврей екенін, Израиль мемлекетінің азаматы екенін айта келіп, көпшілікті өзінің отаны мен ұлтына қарсы айдап салып жатпаған, бар болғаны шындықтың осы екенін айтады. Оның бұл кітапты жазуына түрткі болған нәрсе жүрегіндегі ашыныш пен теңсіздік. Ол Палестина оқушыларының қиыншылығы мен үмітсіздігін көзімен көргенін, жүрегімен сезінгенін. Бұл мемлекет оларды еврейлермен тең деп қабылдамайтынын, палестиндік болғаны себепті басқа елдерге де қоныс аударуда қиынға ұшырағанын, еврей кластастарының алдында палестиндік оқушылар бас көтеріп жүре алмайтынын, бұл тығырықтан шығатын жолдың да жоқтығы оларды үмітсіздендіргенін айтып ашынады. Не үшін еврейлер ақшта еркін өмір сүре алады да, палестиндіктер Израильда жарқын болашақ таба алмайды? Дей келе, бүгінгі жалған еврейлердің санасында қалыптасқан ұстанымдарының тарихқа және ақиқатқа қарсы екенін, бұл ұстаным Орта Шығыстағы тұрақсыздықтың көзі деп сындап, өзінің «Мен не үшін еврей ұлты болудан бас тарттым» деген кітабында, Израиль заңының маған зорлықпен үстіме артқан жалған еврейлікке енді шыдамаймын, және олардың бізді тәңір талдаған ұлты деген жалған құлыптарынан жиіркенемін. Осы себепті де еврей болудан бас тартамын.